Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы ғылыми мәліметтерді іздеу, жинақтау және өңдеу. Бұл дәріс бізде 2 сағатқа жоспарланған. Алдыңғы дәріс барысында біз бастапқы 3 сұрақты қарастырған болатынбыз. Бүгін әдебиетке шығудағы негізгі ұсынымдар, авторлық куәлік және патент дегеніміз не, соған тоқталатын боламыз. Жалпы кез келген ғылыми зерттеу жұмысының құрамдас бөлігі дайындық кезеңінің негізі бұл ғылыми әдебиетпен жұмыс жасау. Не ғылыми әдебиетпен жұмыс жасау бұл зерттелуші үшін бастапқы ақпаратты алуға, сол зерттелетін мәселені жан-жақты талқылауға, оның кемшілік жақтарын анықтауға көмектеседі. Кез келген проблеманы шешу барысында маман не болмаса зерттеуші сол мәселе барысында жан-жақты біліммен ақпаратпен қамтылғаны жөн. Кез келген шығармашылық ізденістің бастауы бұл ғылыми әдебиетпен жұмыс жасау болып табылады. Осы ақпараттарды сандық жағынан сипаттайтын құрылымдық бірлік ол ғылыми құжат. Ғылыми құжаттың бірнеше түрлері ажыратылады. Олар текстік болуы мүмкін, графиктік, аудиовизуалды және тағы басқа болуы мүмкін. Осы ғылыми құжаттар, бірінші ретті құжаттар, екінші ретті құжаттар, олар жарияланған, жарияланбайтын баспаларға бөлінеді. Бірінші ретті құжаттардың негізі ол кітап болып табылады. Алғашқы құжаттардың бірі кітаптан басқа монография, кітапшалар, ғылыми басылымдар, оның ішінде мақалалар, ғылыми баяндамалар жатады. Ал екінші ретті құжаттар бұлар анықтамалықтарға, жолшылық, реферативті және библиографиялықтарға бөлінеді. Өзіндік библиография бұлар кітапханалық каталогтардан құрылады. Олар кітаптар, журналдар, мақалалар туралы мәліметтер жазылған карточка түрінде болады. Оқу каталогтар алфавиттік каталог, жүйелік каталог және алфавиттік заттық каталог болып ажыратылады. Әдебиеттерді оқып үйрену, олардың әртүрлі техникалары бар. Жүгірте оқу, түсіндірме, тезис, конспектілеу дейді. Яғни әдебиетті оқу кезінде зерттеуші тек қана оқу техникасымен ғана емес, материалды жазу техникасына да көңіл бөлгені үшін, өйткені бұлар екеуі бір-бірімен тығыз байланысты болып табылады. Енді әдебиеттерге шолу жасау кезіндегі негізгі ұсынымдарға тоқталатын болсақ, әдебиеттерге шолу жасау бұл жоспарланған зерттеу тақырыбы бойынша әртүрлі авторлардың жарияланған жұмыстарын зерттеу болып табылады. Мәліметтерді іздеу кезінде негізінен бірнеше критерийлерді сақтау қажет, яғни мәлімет тақырыпқа сай болу керек, дәлелденген ақпарат болу қажет, өзекті ақпарат болу керек және әртүрлі мәлімет көздері болуы қажет. Енді мәлімет типтерін анықтайтын болсақ, олар интернет көздері болуы мүмкін, тақырыпқа сай кітаптар немесе электронды кітаптар болуы мүмкін, журналдар мен газеттер болуы мүмкін, оқулықтар, ғылыми статьялар, ғылыми конференция материалдары, авторефераттар мен диссертациялар болуы мүмкін. Ғылыми әдебиеттерді іздеу, зерттеу проблемасы бойынша бірнеше мәселелерге тоқталуға болады. Ол бірінші әдебиеттерді таңдау, бұл таңдаған зерттеу тақырып ерекшелігімен анықталады. Зерттеу тиімділігі әдебиет көлемі мен сапасына байланысты болады. Екіншіден, ең алдымен әдебиеттерді таңдаған кезде ауқымды ақпарат көзін таңдау керек. Оның ішінде зерттеу жұмысы беделді авторлардың ақпарат көздеріне сүйенген дұрыс. Осы ғылыми зерттеудегі сілтемелердегі ақпарат көздерін өз тақырыбына байланысты таңдау қажет. Үшінші, арнайы мәліметтерді баспалардағы ғылыми мақалалардан іздеу керек. Төртінші, кейбір мәліметтер мақалалардан, журналдардан, анықтамалық кітапшалардан және интернет көздерінен жинақталады. Әдебиеттерге шолудың 6 басты этапын бөліп қарастырады. Ол бірінші тақырыпты анықтау, екінші тақырыптың ауқымдылығын анықтау, үшінші нәтижені анықтау, төртінші ұйымдастыру барысын анықтау, бесінші қандай ақпарат көздерін зерттеуді жоспарлау,
Алтыншы осы ақпарат көздерін табу. Таңдалған тақырып бойынша әдебиетті зерттеу, ол бірінші тақырыпқа байланысты ақпараттарды қолдану, екінші мәтінмен толық танысу. Мәтінмен толық танысу кезінде, мәтінмен толық танысу үшін мазмұн толық қарау қажет. Екінші қажет бөлікті қайтара оқу қажет. Үшінші ең маңызды үлгі материалды оқу қажет. Төртінші қызығушылық идеяларды көшіру керек. Бесінші өз жұмысында пайдалану мүмкіндігі үшін оны өңдеп сыни бағалаудан тексеру керек. Алтыншы айтылған ой мен сөздерді түсіну үшін анықтамалық кітаптарды қолдану қажет. Әдебиеттер тізімін дайындау және орындау. Бірінші әдебиет тізімін құру, яғни библиография құру кезінде зерттеуді оқыған адам мұндағы көрсетілген әдебиеттер тізімі бойынша мәліметті тез тауып алуына ыңғайлы болуын ескеру керек. Сол үшін мәлімет барынша толық көрсетілуі тиіс. Яғни бұл жұмыстың үлкен бір жетістігін көрсетеді. Екінші әдебиеттер тізімі мынадай талаптарға сәйкес болуы керек. Әдебиеттер тізімі автордың аты бойынша әліпби ретімен әдебиет пайдаланылған ақпараттың барлығын қамтуы тиіс. Негізгі әдебиеттер тізімінде жұмысқа тікелей қатысы бар және оған қолданылған ақпарат көздерін қамтуы тиіс. Кітап жазған кезде автордың аты, тегі, кітап атауы, баспа орны, кітап беті көрсетілу қажет. Баспа орны ешқандай қысқартусыз толық көрсетілу керек. Ал мақалалар жазған кезде мақаланың авторы мен оның тегі, мақала аты, баспаның атауы, серия номері, баспа орны, шығарылған жылы мен мақала шығарылған беті көрсетілуі тиіс. Егер де зерттеуші өзінің жаңа ғылыми жетістіктерін сауатты қорғамаса, оған патент алмаса, онда осы жасаманың автор екенін еш дәлелдей алмайды. Сондықтан да ол авторлық куәлік және патент сияқты құжаттарды алуы тиіс. Авторлық куәлік деп отырғанымыз бұл ойлап тапқан жаңалықты куәландыратын құжат болып табылады. Авторлық құқықтың объектілері ол болуы мүмкін. Әдебиет және өнер шығармалары, барлық жанрдағы әдеби шығармалар, драмалық, музыкалық драмалық шығармалар, монографиялар, хореографиялық шығармалар, тағысында көптеген осындай шығармалар осы авторлық куәліктің нысандары болып табылуы мүмкін. Авторлық құқық ережелерімен қорғалатын шығарманың міндетті белгісі ретінде оның шығармашылық сипаты мен объективті формада өрнектелу болып табылады. Туындының шығармашылық сипатының көрсеткіші оның бірегейлігі, жаңашылдығы, жаңа ғылыми тұжырымдамада болуы, жаңа мазмұнда, жаңа формада болуымен айқындалады. Яғни шығармашылық туындама өзінің бірегейлігімен, біртумалығымен сипатталады. Патент бұл ойлап табу ұсыныстарын, ойлап табу приоритетін, ойлап табу авторлығын және ойлап табуға патент иегерінің құқығын ойландыратын құжат болып табылады. Патент алу, патент туралы заң берілген ережелер мен тәртіп бойынша орындалады. Қазақстанда идеяның иесі мен пайдаланушы арасында патенттік қарым-қатынастар бар. Ол қатынастың құқықтық базасы жақсы ойластырылып, көп жылдан бері тексерістен өткен шетелдердің патент заңдарының негізінде жасалынған. Патент туралы заң қабылданған. Патент алу үшін ең алдымен барлық құжаттарды қамтитын өтінішті патент ведомствосына өткізу керек. Өтініш номері 6 цифрмен цифрланады, ал 2000 жылдың 1 қаңтарынан бастап 8 цифрді көрсетіледі. Алғашқы 2 цифр өтініш беру жылын белгілейді, ал соңғы 4 цифр осы жыл бойындағы рет санын көрсетеді. Тексеру жүйесінің сипаты өтініш сарапшыдан өтеді, яғни оның ғылыми жаңалығы, тиімділігі, жұмысқа жеттілігі, құжаттардың дұрыс безендірілуі сияқты тағы да басқа мәселелер арнайы эксперименттер өтінішке тексеріледі. Ұсынылған шешімде түрлі ақпарат көзінде көбінесе патент әдебиетінде жарланған бұрынғы ойлармен салыстырылады. Тексеріс осыған дейінгі 20 жыл бойына жүргізіледі.
Ресей, ақш, германия, франция, жапония, ұлыбритания, швейцария елдерінде патенттер мен авторлық куәліктер сарапшыға өткізу мерзімдері әртүрлі болып келеді. Мысалға, бір елдерде 6-8 айға дейін болса, ал басқа бір елдерде 1 жылдан кем емес, кейде одан да көп болуы мүмкін. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен дәрісіміз аяқталды.